Қазақстанда Ресей мен Украинадан келетін кейбір құс етін сатуға тыйым салынды. Бұл туралы бүгін Ұлттық экономика министрлігі тұтынушылар құқықтарын қорғау комитетінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Мұндай шешім санитарлық-эпидемиологиялық сараптамадан патогенді микрофлоралардың анықталуынан кейін қабылданған. Яғни ол өнімдер кеден одағының техникалық регламенттеріне сәйкес келмейді, тұтынуға болмайды. Бұл хабарлама Еуразиялық экономикалық қауымдастық елдерінің уәкілетті органдарына жіберілген. Айта кетейік, өткен жылдың сәуірінен бастап Ресей мен Украинаның етін әкелуге тыйым салынып, қараша айында оған қайтадан рұқсат берілген болатын.